Тобиле қоғам қайраткерлері алдағы президент сайлауына бір ауыздан қасып, азаматтық позициямызды білдіруге міндеттіміз деп есептейді. Әр адам жауапкершілікті сезінсе, саяси ұстанымын көрсете білсе, өзгеріс орнайды деген сенімде. Бұл шара өте, енді барлығы бәрі біледі, қазақстандықтар өте маңызды болып тұр, себебі біз өз басымыз осы кафедрамыздың өзі, осы саяси әлеуметтік пәндер Қазақстан халқы ассамблея кафедрасы болған жерде, біздің елімізде ұлтаралық қатынас және тұрақтылық қажет, сол себептен барлығымызда жаңағы жасы 18-ге келген азаматтардан бастап осы сайлауға қатысады деп ойлаймын және өзінің жауапкершілігін білдіріп, болашақ біздің Қазақстанымызды өркендеуіне барлығы да бір ауыздан атсалысады деп ойлаймын. Ең бірінші біз өзімізден бастауымыз керек. Осы сайлауға бір ауыздан шығып сайлауға баруымыз керек. Неге десеңіз, бұл біздің тағдырымыз. Біздің өміріміз, болашақ балаларымыздың өмірі, немерелеріміздің өмірі. Қазір біз ерініп, я болмаса, ай, мен сіз ақ ол сайлау өтеді деп қолымызды бір сілтесек, ертең біз көреміз, ешқандай өзгеріс болмайды. Ең бірінші ол біздің жауапкершілігіміз. Осы сайлауға тұрып, бір ауыздан шығып, барып, өз даусымызды беріп, өз таңдауымызды жасау.